Қадірлі ағайын туыстар, жиылған жамағат. Өлі разы болмай тірі баймайды деген қазақтың аталы сөзі бар. Өз ғұмырын ел жұртына арнаған ата-бабамыздың зиялы да бейнелі өмірін біз кейінгі ұрпақтары әрдайым еске алып, Құран бағыштау ең қасиетті парыздарымыздың бірі. Асқар тау әкеміз бен жан бауырымызды сағынышпен еске аламыз. Еске алу мен өлең жыр оқылғанда, өртесегер жүректі жалын ішкі, мәңгілікке аттанған жақын жанға жеткізе алмай, айта алмай сағынышты. Жақсы жанның дәріптеп жүрген көшін, өмір жолын ұрпаққа ғұрыптауға, көз алдынан өшірмей нұр бейнесін, ұлы жанды тиіспіз ұмытпауға. Бүгінгі күн жүрекке сағыныш ұялатып, өткенге тағзым ететін, бізден мәңгілікке алыстап кететін асылдарымызды еске алатын қасиетті күн. Еске алу бұл тек естелік емес, бұл жүрекпен тілдесу, рухпен сырласу. Бұл өткеннің қадірін түсініп, болашаққа үмітпен қарау. Әке мен бауырымыз осы өмірден озса да, жүрегімізден өшкен емес. Иә, бұл өмір кімнен қалмаған? Талай жайсаң мен жанашырдан, батыр мен ақыннан, ғұлама мен данышпаннан да қалған жалған дүние. Тек ең бастысы, әр адам 5 күндік жер басып жүру бақытын ғибратты өткізу. Сол кезде ғана еңбегің ел есінде сақталып, өшпес ізің қалады. Шаңырақ әке барда берекелі болатын. Дастархан басында барлығымыз жиналған сәт біз үшін үлкен мереке еді. Біз сізден жаманнан жиреніп, жақсылыққа ұмтылуды үйрендік әкешім. Салиқалы бейнеңіз, әкелік қамқорлығыңыз бәрі-бәрі сағындырды. Мейірімге толы жанарыңыз, айтқан әрбір дана сөздеріңіз мәңгілік жүрегімізде. Өмірде қандай да жақсылығымыз, жеткен жетістігіміз ол сіздің арқаңыз. Сізге деген сағынышымыз көкірегімізге мұң ұялатып, жүрегімізді сыздатады. Әрқашанда ойымдасың, жан әкем. Әкелерін сағынбайтын жан бар ма екен? Әкешім, оңаша мен қалғанда, сен аңсап, сағынамын жалғанда. Арамызды Құран ғана жалғаған, пендеміз ғой, дұғамыз бар арнаған. Жәннат үйің жаныңды аралатсын, жаратушым жанына паналатсын. Әкешім, отың бар сөнбейтұғын, ол мәңгілік жанады көрмейтінім. Ұрпағың бар, ел менен ер намысың, тірі тұрса қолынан бермейтұғын. Жатқан жерің жәннаттың төрі болсын, иманыңыз мәңгілікке жолдас болып, әруағың ұрпағыңды қолдап жүрсін. Сағынышпен бауырымызды еске аламыз. Ажал деген жаратқанның әмірі, талғамайды жас үлкенді кәріні. Тағдырыңның таусылса егер дәм тұзы, жанарыңның сөніп барат жарығы. Тағдыр сынап ақ жаулықты анасын, ажал алды ақ жүректі баласын. Қара жерге сені мәңгі қимады, өмір ай анамызды неге сонша қинады? Өмір бізге ұсынғандай қаталсын, пешенеңе жазылғанды татарсың. Бірде оның тартуына мәз болып, енді бірде мұң теңізге батарсың. Біліп пе едік дәл осылай боларын, өміріңнің болар ерте саларын. Тепсе темір үзгендей соғылады, жоқтап күнде жанарға жас тоғылады. Көп еді әттең армандарың ойыңда, ізгі мінез басым еді бойыңда. Сол бір күні тастап бізді кеткенің, Алла алды өзі берген жандарын. Тілейміз жұмақтан орын болғанын, туыс, бауыр, Достарынан сұраймыз дұға оқып, естеріне алғанын. Бауыр керек өмірде сырласатын, сыйласатын, өзінше үн қосатын, сынаққа да сен үшін қарсы тұрып, бағындырып белесті қырдасатын. Бауыр керек өмірде жанға жақын, тек жақсылық жасауға қамданатын. Сыртыңнан жамандаса біреу сені, алданбай сөздерінен арланатын. Бауыр деген бір әлем, ауыл бөлек, бауырларсыз жүгіңде ауыр демек. Әр бауырдың амандығын тілейік, өмірде әр адамға бауыр керек. Бауыр деген бір әлем, ауыл бөлек, бауырларсыз жүгіңде ауыр демек. Әр бауырдың амандығын тілейік, өмірде әр адамға бауыр керек.